Алғаш рет жоғарғы лигада Шығыс Қазақстан облысы Аягөз ауданының құрамасы. Ел аузындағы басты мәселенің бірі тұрғын үй мәселесі. Көрейік, бір бөлмелі үйде тұратын көп балалы отбасы. Кең сарайда үйде тұрамыз дегенің қайда? Әй, адамдар сыймайды ғой, жүретін жер жоқ мына үйде. Қайсы сыймай жатыр? Әй, жүргенің бір бөлек, жататын жер жоқ қой тіпті. Қайсы жат алмай жүр? Сен жат алмай жүрсің бе? Әлде сен жат алмай жүрсің бе? Жатыр ғой бәрі. Алло, шын ба? Рас па? Әке, ана, бауырлан, менде қуанышты жаңалық бар. Не болды, үй берейін деп жатыр ма? Жоқ, мен әке болдым. Әке болдым. Бауы берді болсын, балам. Құтты болсын. Құтты болсын. Әке, мен әскерге кетем. А? Мен әскерге кетем. Әй, не дейді ағаларың? Салам. Әке, мен бірақ 6 айдан кейін барам. Әй, балам, сен бүгін жаяу шыға бер. 6 айдан кейін жетесің. Мен киімдерім дайын емес қой. Аға, киімдеріңіз дайын. Ал, балам, отан алдында борышында 2 жыл өтек біл. Әке! Әне, ағаларыңды көрдіңдер ме? Әскерге кетті. Біреуінен құтылдық. Орны босап қалды. Қарандыш. Осы сәтті бір 7 жыл күткен ғой, бой жазып ұйықтаймын ғой қазір. Айтпақшы әке? Иә. Ата-енем хабарласқан. Не дейді? Жағдайды біледі. 4 бөлмелі пәтерге тұрсын деп шақырып жатыр. Ей, балам, сенің бұның несі асқаның? Ей, біздің әулеттің жігіттері ешқашан қайын жұртының үйінде тұрмаған. Күшік күйеу болмаған. Сонда мына үй кімдікі екен? Тұршы тұршы. Көрші, қалдарың қалай? Жақсы өздерім. Көрші, көрші не ғой, мен келіп тұрған мәселем көшейік деп жатырмыз. Ха, үйлерін тастап кетейік деп атсындар ма? Жоға, көрші, өткенден балаларыңды бір күн ойнатсын деп әкеп сөйіндір үш ай өтті ғой. Соларды әкеп тастайын деген. Мен білмеймін, сендерді кішігар. Не ғой, көрші, сон кейін аңдасын терезілеріңді ашып сондыр сендер. Әке, мен киімдерім қайда, мен ақпақ көрестірім ә? Ау, дәуірең қой. Әй, болмай қалды. Енді қайтып келуші болма. Анашым! Бетті. Сендер тамақ іштіңдер ма? Көрші тамақ берді ма? Сен іштің бе тамақ? Мен досым үйіне іш келдім. Сен тамақ іштің бе? Мен де досымдікіне іш келдім. Сен ше? Жоқ, ішкен жоқ. Әй, осы саған бір дос тауып алу керек қой деймін. Қарлар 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 Құтықтарым сон жоқ аға. Ишан ай, қалың қалың. Сіндет көтірдің ба? Аш әке түкіріп жөрейін. Ишан ай, әже отырыңыз. Иә. Әже, сіз қонаққа келдіңіз ба? Жоқ ай. Енді қалада не қып жүрсіз? Ауылда, кең үйде, тыныш, жатпайсыз ба? Сен жатпа, көтімей отыр. Теліне сөз әсетін болды, мұны ақмақтың кесірі. Шашы қайсы, беті қайсы білмейсің осынып. Мезі қоп, ауылда тұр дедім саған, ауылда тұр дедім. Жаты шесті жән, сапқызды. Ауылда,
Тұршы, тұршы. Ұрма балады. Ұрсыма ма? Ұрма. Әбден балалардың бәрін ұрып қорқыттаған. Нан қараш? Әбден қорқыттаған. Баланың қызығын білмей жүр өкенсіңдер. Баланың қызығын білмей жүр өкенсіңдер. Кейініңдер. Бәрілерін дауылға алып кетем. Кеттік жүріңдер. Бала қандай, шала қандай саған. Осылардан бір дем алатын болдық. Жүрміз ғой шалдарда. Ә, бәбіше, бітпегелі көп болды. Ә, бітпегелі де көп болды. Ә, нағара, нағара, бір қызық көрсе, нағара, нағара. Бітпегелі көп болды. Балалы үй базар, баласыз үй қу мазар деген рас қой. Қараш, балалар кетті, үй қызықсыз. Әй, бәбіше, бала, бала демекші, өзіңе мүлдем көңіл бөлмеппін ғой, өзің құлпыр кеттің ғой. Қайтадан бастамаш, одан да орын жоғы. Жер көлемі бойынша еліміз әлемде 9-шы орын алады. Дүниенің кендігінен не пайда? Аяғындағы аяқ киімін тар болса.